Türkiye'deki Alapat yer silkinisinden bolgan kaygılı jagdai Kazak eline de awır tiyude. Bawırlas eldegi tötenşe jagdaiga baylanıstı Türkistan oblısının akimi Darkhan Satıbaldı köngül aytty. Eske alu şarasında öñir jurtçılığı Türkiyamen birge degen aymak başçısı kolda körsetetinin jetkizdi. Алдымен жиынга катышуучулар жер силкинисинен каза тапкан азаматтарды 1 минуттук үнсүздүк менен эске алды. Аймак башчысы түркиялыктарга көңүл айта отуруп, өңүр халкы түрк агайындар менен бирге экенин жеткизди. Баурлас элге колдоо көрсөтүү максатында бүгүнде Түркстан облусунан 9 биликтүү дарыгер Түркияга баратын шугул көмөк тобуна эңгизилген. Тизимге алынган Түркстан облустук клиникалык аурухананын биликтүү дарыгерлеринин катарында терапевт, ортопед, нейрохирург, ангиохирург, проктолог, хирург, невролог мамандары бар. Олар түрк тілін еркін меңгерген, бір қатары Түркияда тәжірибеден өтіп, біліктілігін арттырған. Өзінің хабарымыз қайсысы? Бірақ хабарым отыр. Адына олар басталын демек үшін. Мен осы сәтте өзім атымдан және де Түркістан жұртшылығының атынан біздің жұртшылығымыз осы түрк бауырластарымызбен бірге екенімізді білдіріп келіп отырмыз. Облыстағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы орталық мешітінің наиб имамы Серкебай Таңат түрік жерінде жер сілкінісі салдарынан қайтыс болған азаматтардың рухына Құран бағыштады. Жиында Түркия Республикасының Алматыдағы бас консулы Али Риза Ақыншы Түркия ауыр сынақты бастан өткеріп жатқандығын айта келіп, ауыр кезеңде қолдау көрсеткен қазақ еліне арнайы келіп көңіл айтқан облыс әкіміне алғысын білдірді. Сондай-ақ Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің ректоры Жанат Темірбекова мен ректор өкілі Пиами Баттал бауырлас елдегі төтенше жағдай студенттер мен оқытушыларға ауыр тигенін, университет қызметкерлерінің тарапынан Түркияға гуманитарлық және де өзге көмектер көрсетілетін мәлімдеді. Бауырмастық сезім осындай қиын қыстау заманда белгілі болады. Әрине, кешеден бері Түркиядан келген әрбір хабар үшін жанымыз қиналып, қабырғамыз қайысып отыр. Өте үлкен, өте қиын жағдай болып тұр. Сондықтан осындай кезде бір-бірімізге деген ынтымақтастық, бір-бірімізге деген сүйемелдеу аса маңызды болып тұр. Ректор осы оқу ордасында білім алып, Түркияда білімін жетілдірген дәрігерлер хабарласқанын олардың апат орнына барып, көмек көрсетуге дайын екенін жеткізді. Университеттегі еске алу шарасынан кейін облыс әкімдігі атынан зілзаладан қаза тапқан марқұмдардың рухына ас берілді. Апатқа байланысты Түркияда 12 ақпанға дейін қаралы күн жарияланды. Түркістан облысынан Гүлнар Асқарқызы, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.